Кентау қалалық орталық ауруханасында алғаш рет тікшекке ота жасалды. Проктологиялық ота алматылық дәрігерлердің көмегімен жүзеге асқан. Орталық аурухананың хирургия бөлімінің мамандары білікті ақ халаттылардың арнайы шақыртылғанын айтады. Себебі Кентау қаласында жасалатын ота түрлерінің санын арттыру қажет. 2011 жылдан бері кіргізіп келатқан лапароскопиялық хирургия, урология, гинекология болатын болса, бұл бүгінгі біздің жасап жатқан мастер-классымыз бұл проктология жағынан болып тұр. Проктологияны осы өзіміздің қаламызда, осы регионда көбейту үшін операция түрлерін. Сол Алматыдан, Алматы қаласының 12-ші аурухананың проктология бөлім меңгерушісі, медицина ғылымының кандидаты Кәлембаев Марат Алибекович деген кісіні шақырып, 3-4 проктологиялық операция жасатып бізге көрсетті. Ол қандай операциялар? Ол операциялар мынау тігішекті бір-біріне жалғастыру пластикасы бір реттік тігіспенен, екіншісі жаңағы созылмалы парапрактит түрлері, соның пластикалары и және геморрой. Осы үш операцияны көрсетті. Барлық мынау Түркістан Кентау қаласының хирургтарының біраз келіп мастер-классқа қатысты. Ендігі алдағы уақытта осы проктология саласын жаңа көрсетілгенде осы қаламызда енгізу. Алматылық дәрігер Марат Кәлембаев Түркістан Кентау қалаларының дәрігерлерімен тәжірибе алмасты. Еңбек жолында 600-ден астам сәтті ота жасаған білікті маман жергілікті ақ халаттыларға үш түрлі отаның қалай жасалуын көрсеткен. Бұл жерде екі кісіге операция жасалынды. Бірінші кісі 40 жаста, бір бағаналы стомамен болған, ол жас былтыр ол кісі жедел түрде операция алынған, сондықтан ішегі неге шығарылған ішке. Жас болғандықтан ол кісі жұмыс істеу керек алдымызда. Қазіргі жасаған себебіміз өйткені ішекті орнына салу керек болды, тік ішекпен бірге қосу. Сол мәселені көтерілген соң келіп соны жасадық. Бір айырмашылығы, бір бағаналы стоманы бір-біріне қостық, бір әдіспен жасадық. Непрерывный деп аталынады, бір сатылық деп. Операция жақсы өтті. Парапрактитпен екі рет ауырған. Қайталану болғандықтан ол парапрактитті үшінші рет бүгін жасалынды. Ода бір тәжірибеге байланысты. Жаңадегі шырыш қабығын төмен түсіру деген әдіс бар. Сол әдіспен жасадық және тікшектің пластикасын жасадық. Ол кісіде тағы да геморрой ауруы бар екен. Екі нені ауруды бірден жасадық. Сфинктеропластика жаңадегі и шырышты төмен түсіру деген жаңа әдіс. Бұл әдістен кейін науқас толық жазылады. Кентау қалалық орталық ауруханасының дәрігерлері жоспарлы түрде білікті мамандармен тәжірибе алмасып отырады және әлемде қолданылып жатқан тәжірибені елімізде пайдалануда сатылы түрде енгізіп келеді. Алдағы уақытта кентаулықтар ішек оталарын жасату үшін алысқа сабылмай-ақ орталық ауруханада емделетін болады. Ардақ Берден, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.